Dalganı büyük görünen var mısınızdır? Tarihi 1962 yılı облыстық кино бейне орталығынан басталып, 2011 жылдан атауы оңсыз фильм болып өзгертілген ұжым бүгінде тарих беттерін таспаға түсіріп, асыл мұрағатты ел қазынасы үшін сақтауда. Дәуренбеков Батырхан Қалдарбекұлы шығармашылық жолын 2005-2008 жылдары Жебе кино студиясының директоры болып бастады. 2006 жылы бүкіл Қазақстан дизайнерлерінің бірінші съезінде Қазақстан дизайн өнеріне қосқан үлесі үшін медальмен марапатталып, Бөбек қоры жариялаған балаларға арналған әндер мен ертегілердің авторы ретінде арнайы сыйлығын иеленді. Қазақ анимациясының іргетасын қалаған Әмен Қайдардан ақ батасын алып, бүгінде қазақ елінің анимация әлеміне еңбегін ерен сіңіріп жүрген оңтүстік фильм ұжымының директоры Дәуренбеков Батырхан Қалдарбекұлы міне осы жерде еңбек етеді. 2007 жылдан бастап Оңтүстік Қазақстан облыстық кино бейне орталығының қазіргі оңтүстік фильм мемлекеттік мекемесінің директоры қызметін атқарып келеді. 2008 жылы облыс әкімінің үздік аниматор дипломмен марапатталып, 2009 жылы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері төс белгісімен наградталды. 2012 жылдан бастап Қазақстан аниматорларының ассоциациясы қоғамдық қорының төрағасы. Бүгінде Момын мен Қарақшылар, Қошқар мен Теке, Маймақ қаз, Толағай, Моңлық пен зарлық, Қазақстан барысы, Қазақстан бренді, Сапа олимпиадасы, фильмографияларының авторы. Жас көрермендердің сүйіктісіне айналған томпақ фильмі Батырхан Қалдарбекұлының балалар кино әлеміне қосқан тамаша туындысына айналып отыр. Кино сиқырлы әлем. Көрерменіне жетпес бұрын сан алуан қақтығыстар мен арпалыстардан өтетін. Режиссердің жігері мен талантын таразыға салатын кино өнеріне Батырхан Дәуренбековтің қосып жүрген үлесі айтарлықтай. Сіз қазір Қазақстанда белгілі киногерсіз. Әсіресе мына балалар әлемінде қазір екінің бірін деп басақ, соның бірі деп айтуымызға, бірегей деп айтуымызға болады. Біз қазір киноиндустрия әйтеуір біршама болса да қазір жолға қойып келе жатыр, иншалла қазір көптеген кинолар түсіріп жатырмыз, сериалдар түсіріп жатыр. Сосын шетелге шығып жүлделер алып келіп жатқан жағдайлар бар. Жүлде алмаған жағдайдың өзі шетелге шығып жатқан біздің киноларымыз жеткілікті. Бірақ мені бір көкейіме бір түйткіл салатын нәрсе. Неге біздің киногерлер кино түсіретін болса